Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының 5-ші съезіне қатысады. Ұйым хатшысы 10-11 маусым күндері Астанаға келетінін ресми түрде растаған. Сондай-ақ жиынға Иордания королі Абдулла II, Финляндия, Эфиопия президенттері қатысады. Бұл 5-ші съезді алдыңғы өткен кеңестерден салмақтырақ етеді дейді ұйымдастырушылар. Бас аяғы жиынға 42 елден 80-нен астам делегация қатыспақ. Саяси, діни қайраткерлер қазіргі діни ахуалдар мен жалпы ұлтаралық қарым-қатынастың моделін қалыптастыруды талқыламақ. Келелі кеңеске 100-ден астам шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері келеді деп күтілуде. Жаһандану әлемінде, жаһандану үдерісінде көптеген қауіп-қатерлер туындап жатыр. Қазір әлемнің көп жерлерінде қақтығыс болып жатыр, қан төгіліп жатыр. Сондықтан бұл бейбітшілік үн қатысуында саяси қоғам қайраткерлерінің дауысы айрықша болу керек, және діни қайраткерлер мен саяси қайраткерлерінің үн қатысуы бір бағытта болу керек деген сондай оймен осы биыл съездің форматы кеңейтілген болды.